Бәріңізге қайырлы күн, қыздар. Бүгін сүтсіз дайын болатын, жыртылмай әп-әдемі болып пісетін ажурный осындай блинилер дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, қоңырау батырмасын басуды ұмытпаңыз. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Ендеше бастайық. Алдымен ыдысымызға 2 дана жұмыртқамыз салып, үстіне 3 ас қасық шекерімізді салып, венчиктің көмегімен барлығын шекеріміз ерігенше жақсылап араластыратын боламыз. Әбден ерігенше араластырамыз. Содан кейін үстіне 3 ас қасық сұйық майымызды құятын боламыз. Сұйық майды құйғаннан кейін де біз венчиктің көмегімен тағы да жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте біз суымызды құятын боламыз. Бұл су бізде бөлме температурасында тұрған су болуы керек. 2 бөлікке немесе 3 бөлікке осылай бөліп құйып отырамыз. Бір жақ қолымызбенен осылай венчиктің көмегімен араластырып отырамыз. Ал енді біз алдын ала сейіліктен өткізіп қойған ұнымызды осылай қосып отырып, 3 бөлікке немесе 2 бөлікке бөліп, бір жақ қолымызбен араластырып отырып, ұнымызды қосатын боламыз. Ұнды қосқаннан кейін ешқандай іртік ештеңе қалмауы керек. Барлығы жазылғанша осылай жақсылап араластыратын боламыз. Біздің салған ұнымыздың барлығы жақсылап араласып, іртігінің барлығы жазылды. Енді келесі кезекте біз қайнап тұрған суымызды осылай ыдысымызға құйып, үстіне 1 шай қасық ас содасын қосатын боламыз. Сол кезде біздің содан дәмі шықпайтын болады. Барлығын жақсылап араластырып алып, енді дайындап қойған массамыздың үстіне 3 бөлікке бөліп, осылай араластырып отырып қосатын боламыз. Біздің массамыз дайын болды. Ешқандай іртік ештемесі жоқ. Міне осындай сұйықтау масса шықты. Енді табамызды алдын ала қыздырып қойып, ішіне аздап сұйық майымызды жағып, енді майымызды осы біріншісіне жаққаннан кейін, одан кейін жағудың қажеті жоқ. Осылай барлығын бірден құя салмай, аз-аздан құйып отырып, барлығына жеткіземіз. Өте жұқалап құятын болсақ, біздің құймағымыз әдемі болып шығатын болады. Және қызып тұрған табаға құйсаңыздар, біздің құймақтарымыз тесік-тесік болып, кестелі болып, әдемі болып пісетін болады. Басқаларының барлығында дәл осылай пісіріп алатын боламыз. Барлығы сап-сары, өте әдемі болып пісті. Не дайын болды, осындай әдемі түсті, әрі жұп-жұмсақ болып пісетін болады. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Айтылған бойынша және көрсетілген рецептімен жасаңыздар.